Алматыда рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ашық аспан астындағы халықаралық Алматы Көктөбе опера музыка фестивалі өтті. Көктөбе демалыс паркінде болған салтанатты шараға еліміз бен әлемнің ең танымал музыканттары қатысты. Олар отандық және шетелдік композиторлардың классикалық шығармаларын орындады. Танымал оркестрлар өнер көрсетіп, алып шаһардың аспанын әнге бөліп, көпшіліктің көңілін серпілтті. Бұл дәстүрлі фестиваль жыл сайын ауқымы кеңейіп келеді. Бүгін бірнеше жаңа туындының да тұсау кесілді. Алматылық тыңдармандардың талғамы өте жоғары. Олар классикалық музыканы сүйіп тыңдайды. Бұл бізге шабыт сыйлайды.